Саламатсыңдар ма, балалар? Бүгін қазақ тілінен 29 сабақты өтетін боламыз. Бүгін барлық тапсырмалар жасаймыз, сондықтан арнамыздан алыстамаңдар. Сонымен қатар балалар, бізде ТЖБ, БЖБ жауаптар шығып отырады. Алдымен подписаться деген батырманы басып, қоңыраушаны да басып кетеміз балалар. Сабағымызды бастайық сонымен балалар. 51-ші тапсырма, өлеңді жатқа жаз. Рауан. Рауан, сәуле, таңғы нұр. Рахатқа бөлер жанды бұл. Рауанда батқан ақ таңдар, ризық сыйла сәл кідір. Өтепберген Ақыпбекұлы. Балалар, өлеңді жаттап, дәптерлеріңе жазып алыңдар. Р дыбысынан басталған сөздердің астынсыз олардың айтылуы мен жазылуын салыстыр дейді. Балалар, бұл жерде бізде Р дыбысынан басталған сөздер рауан, рахатқа, рауандап, ризық сөздер екен, иә? Сол сөздердің астын бір сызықпен сызып қоямыз. Келесі айтылуы мен жазылуын салыстыр дейді, иә? Яғни бізде рауан сөзі айтылған кезде алдына ы дыбысы жалғанып айтылады екен, мысалы рауан, рауан. Келесі рақат. Рақат алдына бұл да ы дыбысын жалғап әкетіп айтады екен. Келесі ризық. Ризық бұл да ы дыбысын жалғап әкетіп айтады екен. Рауан, рақат, ризық сөздерінің мағынасын түсіндірме сөздіктен тауып біліп ал. Рауан таңғы күннің шуағы екен. Рақат керемет, тамаша деген мағынада. Ризық несібе деген мағынада. Келесі 52-ші тапсырма. Бұлтта берілген сөздердің бір әрпін өзгерту арқылы л әрпінен басталатын сөздер жасап жаз. Лайық, жайыл, лақ, бал, лайым, лезде, лағыл, лай, тал сөздері мысалға. Келесі 53-ші тапсырма. Оқы, орны ауыстырылып берілген бөліктерден мәтін құра. Балалар, бұл жерде бізде 3 бөлік берілген, мәтіннің 3 бөлігі берілген. Соның соңындағы 2 бөлігі орны ауысып кеткен екен. Яғни, 2-ші тұрған 3-ші болып, 3-ші тұрған 2-ші болып ауысады екен, я, орындарымен. Жазғы демалыс кезі. Біз жігерінің арам жөбін отап жүредік. Кенет күн бұлттанып, лезде жаңбыр құйып кетті. Жұрт паналар жер таппаған соң кетпелеріне тосты. Мұны көріп, металдың жай тартатыны есіме түсе кетті. Кетпенді тастап, қашыңдар деп дауыстадым. Дәулет Қасеновтен. Мәтін не туралы? Балалар, мәтінде жазғы демалыс кезіндегі жауған жаңбыр, соққан найзағай жайлы екен, иә? Найзағай туралы менің энциклопедиям кітабынан біліп ал. Найзағай бұлттар не бұлт пен жер арасында болатын, ұзындығы бірнеше километр, диаметрі ондаған сантиметр және ұзақтығы секундтың ондаған үлесінде болатын алып электрлік ұшқынды разряд. Найзағай кешенді атмосфералық құбылыс. Бұл құбылыс кезінде қалың будақ жаңбырлы бұлттарда және бұлттар мен жер арасында көп еселі электр разрядтары пайда болады. Күн күркірейді. Ұйтқыма жел, дауыл соғып, кейде бұршақ аралас нөсер жаңбыр жауады. Мәтіннен л дыбысынан басталатын сөзді тап. Балар, бұл жерде л дыбысынан басталатын тек бір сөз ғана бар екен, иә? Ол лезде сөз екен. Келесі 54-ші тапсырма. Ребусты шеш, шешуіндегі гүлді сипаттап жаз. Бірінші суретте бізде ара бейнеленген екен, иә? Ара сөзінің біз ең алғашқы а әрпін алып тастаймыз. Келесі оқ бейнеленген. Оқтағы соңғы екі әрпін алып тастаймыз. У әрпі қалады екен. Шана сөзіне соңғы а әрпін алып тастасақ шам қалады екен, иә? Сонда бізде жауабы раушан шығады екен, иә? Және де бізге осы гүлді сипатта деп тұр, иә? Яғни раушан гүлі туралы біз сипаттап жазуымыз керек екен. Раушан гүлі гүлдердің патшасы. Раушан немесе райхан гүлі хош иісті ең әдемі көрікті гүлдердің бірі. Ол раушан гүлділер тұқымдасына жатады. Раушан нәзіктіктің символы, рухани күш беретін шабыт көзі деп ерекше бағаланған. Балалар, осымен біздің 29-ші сабақ аяқталды. Арнамызға жазылуды ұмытпаңдар.
Қазақ тілінен барлық сабақтар біздің арнамызда бар. Сау болыңдар, балалар!